Жаханнан бірер ақпар. Ресейдің Ақштағы президенттік сайлауға араласуына қатысты тағы бір күдікті анықталды. Президент Дональд Трамптың бұрынғы кеңесшісі Джордж Пападулопалос өзінің федералдық тергеу бюросына жалған куә берген мойындаған. Ол Трамптың сайлауалды штаб мүшелерінің шетелдіктермен, соның ішінде ресей азаматтармен әңгімелесуі Хиллари Клинтонға компромат жинауға қатысты дұрыс мәлімет бермеген болып шықты. Тергеу деректеріне сай, Пападопулос Вашингтон мен Мәскеуді байланыстырушы болып жүрген. Оның кінәсі прокурор Роберт Мюллер бірнеше ай жүргізген тергеу нәтижесінде дәлелді. Бұдан бөлек Мюллер Трамптың сайлауалды штабының бұрынғы жетекшісі Пол Манафорт пен оның көмекшісі Ричард Гейтске ақшқа қарсы астыртын сөз байласу, ақша жымқыру, салық төлемеу тәрізді 12 пункт бойынша айып тақты. Бірақ екеуі де мұны жоққа шығарып отыр. Ал кінәлері дәлелденсе, Манафорт 80, ал Гейтс 70 жылға сотталуы мүмкін.